Салмасы болар. Бірінші есеп, быжбаның бірінші есебі. Осындай теңдеу беріледі. Айнымалысы модуль таңбасының ішінде берілген бір айнымалысы бар сызықтық теңдеу. Бұны қалай шешуші еді? Бұда модуль ішіндегі өрнегіміз, жалпы модуліміз 5-ке тең болу үшін модуль ішіндегі өрнек 15x-10 деген өрнегіміз не 5-ке тең болу керек, немесе -5-ке тең болу керек. Сол үшін жеке-жеке 5-ке және -5-ке теңестіріп екі теңдеу шығарамыз. 15x-10-ымыз бірінші вариант 5-ке тең болсын, екінші вариант 15x-10-ымыз тең болсын -5-ке. Бұнда екі түбір болады, яғни екі теңдеу бар, екі түбір шығады. Сол үшін мынерге x1 деп қоямыз, мынерге x2 деп қояйық. Сонымен не істейміз? 15x теңсіздік белгісін сол жақ, теңдеудің сол жағында қалады, тең. 5 ешқайда көшкен жоқ, минус 10-ымыз былай қарай плюс 10 болып көшеді, сол кезде не болады? 15x1 тең болады 15-ке. Енді теңсіздіктің екі жағында 15-ке бөлеміз, яғни x-тің алдындағы коэффициентке 15-ке. 15x-ті 15-ке бөлетін болсақ x шығады, ал 15-ті 15-ке бөлетін болсақ 1 шығады. Сонымен бірінші түбір неге тең екен? 1-ге тең екен. Ары қарай дәл осылай мынерде 15x2-міз теңнің сол жағында қалады, ары қарай тең. Минус 5 ешқайда көшкен жоқ, сол қалып қалады. Минус 10-ымызды былай көшкен кезде плюс 10 болады. Сонымен 15x2 тең болады. Мына екеуінің айырмасы немесе қосындысы, минус 5 қосылған 10. Бұл екеуінің қосындысы нені береді? 5-ті береді. Так, сонымен нені істейміз? X-тің алдындағы 15 деген коэффициентке бөлеміз. Сонда x2 болады мына жерде. 15x2-ні 15-ке бөлетін болсақ, жай ғана x2 алады. 5-ті 15-ке бөлетін болсақ, жай бөлшектеріне жазамыз. Осылай ғой. 5/15. 15 пен 5 қысқарады. 5-ке бөлеміз 1, 5-ке бөлеміз 3. Сонда x2, яғни екінші түбіріміз 3-тен 1-ге тең екен. Болды. Бұл бізде бірінші есеп. Екінші есеп. Бізде осындай екі теңсіздік берілген. Бұлар не? A және B деп белгілеп қойыпты. A деген үстік төртбұрыштың бір қабырғасы, B деген сол екінші қабырғасы ғой. A деген қабырғасы. A деген қабырғасы 2.14-тен үлкен немесе тең, 3.14-тен кем немесе тең болады. Ал B деген қабырғасы 5-тен үлкен немесе тең, 6-тан кем немесе тең болуы мүмкін, иә? Осы аралықта жатыр. A осы аралықта жатыр. Ондай болатын болса, оның тік төртбұрыштың ауданы қандай және периметрі қандай? Мынау бізде A болсын, мынау бізде B болсын, иә? Енді A-ны шешейік. A-ны шешу үшін формула бойынша S неге тең? Тік төртбұрыштың ауданы A көбейтілген B-ға тең. Онда біз A мен B-ны көбейтуіміз керек. A мен B-ны көбейту үшін мына теңсіздік пен мына теңсіздікті көбейтеміз ғой. Жалпы теңсіздіктерді көбейту үшін олардың мүшелері, негізгі сандар, теңсіздік белгісінің екі жағында тұрған сандар не болу керек? Оң болу керек. Жалпы барлығы оң сандар болу керек, мына үшеуі де, мына үшеуі де. Байқап отырсыңдар, мына екеуі де оң сан. Мына оң санның арасында жатқан санда оң болады. Мына екеуде оң сан, ол екеуінің арасында жатқан санда оң болады. Барлық оң, оларды сосын теңсіздік белгілері бірдей, кем. Онда бұл екеуін мүшелеп көбейтсек болады. Енді мүшелеп көбейтеміз. Кеттік. Ол үшін не істейміз? Баған түрінде көбейткен сияқты бір-бірінің шатаспасы үшін бір-бірінің астына жаза аламыз. Мынау дәл осының астына мынаны жазамыз, иә. Мынау осылай. Мынау A деген бір қабырғасы, B деген екінші қабырғасы. Енді осы екеуін не істейміз? Көбейтеміз. 2.14-ті 5-ке көбейтеміз. Қанша болады? Так, 12 болады. Теңсіздік белгісі екеуінде де бірдей сақталу керек. Сосын A мен B-ны көбейтеміз. A, B болады. Теңсіздік белгісін қоямыз, иә, бірдей болады. 3.14 пен 6-ны көбейтетін болсақ 18. И ар жақта 2.14 20.14. Сонымен AB деген не бізде? AB деген аудан. AB-ның орнына не қоямыз? S қоямыз. Үлкен S. Сонда тік төртбұрыштың ауданы, егер тік төртбұрыштың A деген қабырғасы осы аралықта, B деген қабырғасы осы аралықта жататын болса, онда ауданы 12-ден артық немесе тең, 20-дан кем немесе тең болады. Болды, иә? Бұл бізде A. Енді B-ны табуымыз керек. B-да периметрді табуымыз керек. Периметрдің формуласы не? 2 A + B. Сонда A мен B-ны қосып аламыз, сосын барып оны 2-ге көбейтеді екенбіз.
сонымен кеттік. Қайтадан мына екен, бірінің астына бірін жазамыз, чтобы шатаспас ішіне. 2,14 кем немесе тең а кем немесе тең 3,14. Енді бымыз 5-тен үлкен немесе тең 6-дан кем немесе тең. Енді а мен бұны қосуымыз керек. Онда мынаны да бәрін қосамыз, иә. Теңсіздік белгілері бірдей болу керек балалар. Түсінікті? Кем, кем, арт, кем, кем. Түсінікті? Кеттік. Мына екеуін қосатын болсақ 7,14 болады. А мен бұны қосатын болсақ а плюс б болады. Мына екеуін қосатын болсақ 9,14 болады. Енді а плюс б-ні тауып алдық. Енді а плюс б-ні 2-ге көбейтуіміз керек. Онда көбейтеміз 2-ге. 2 деген оң санға көбейткендіктен теңсіздік белгіміз өзгермейді. 7,14-ті 2-ге көбейтеміз. 14,18 теңсіздік белгісін өзгертпейміз дедік. А плюс б-ні 2-ге көбейтетін болсақ 2 көбейтілген а плюс б болады. Кем немесе тең. 9,14-ті 2-ге көбейтетін болсақ 18,18 болады. Ал мынау нені береді бізге? Периметрді береді. Сол үшін мынаның орнына периметр п деген әріпті қоямыз. Периметрде. Сонда егер тік төртбұрыштың а деген қабырғасы 2,14-тен артық немесе тең, 3,14-тен кем немесе тең болатын болса, б деген қабырғасы 5-тен артық немесе тең, 6-тан кем немесе тең болатын болса, онда ол тік төртбұрыштың периметрі 14,18-ден артық немесе тең, 18,18-ден кем немесе тең болады екен. Яғни осы екі санның арасына жатады екен. Ары қарай. Үшінші есеп. Бізге айнымалысы модуль таңбасының ішінде берілген бір айнымалысы бар. Сызықтық теңсіздік берілген. Мерде бізге теңдеу беріледі. Енді мерде бізге теңсіздік берілген. Теңсіздікті соңғы сабақтарымызда шешіп жүрміз. Сонда көрсетіп жүрген. Егер модуліміз қандай да бір оң сана үлкен болатын болса, үлкен немесе тең болатын болса, онда бұдан бізде теңсіздіктер бірігуі шығады. Несем, сонда онда бізде екі теңсіздік болады. Бірінші теңсіздігіміз 3x плюс 5 артық немесе тең 20, яғни тура осылай жазамыз, бірақ модульді алып тастаймыз. Ал екінші теңсіздігіміз 3x плюс 5 дейміз де, мынаған қараймыз ғой. Мынау артық болатын болса кем деп жазамыз, 20 болатын болса мынау минус 20 деп жазамыз, иә. Осылай болады. Бұл екен тік жақ шағаламыз. Енді бұдан қайтадан тік жақша 3x қалады, артық немесе тең 20, плюс 5-іміз минус 5 болып көшеді, бұл әрі. Ары қарай 3x қалады, кем немесе тең минус 20, плюс 5-іміз минус 5 болып көшеді. Бұдан. Так, 3x артық немесе тең не шығады? 15 шығады. Нерде 3x кем немесе тең минус 20, минус 5, минус 25 шығады. Енді семіз 3 деген коэффициентке бөлеміз. 3 деген коэффициентке бөлеміз. Так, бұдан оң санға бөлгендіктен теңсіздік белгісі өзгермейді. 3x-ті 3-ге бөлетін болсақ жай ғана x болады. Артық немесе тең 15-ті 3-ге бөлетін болсақ 5 болады. Ары қарай нерде де x шығады? Кем немесе тең, теңсіздік белгісі өзгермейді. Оң санға бөліп тұрмыз, иә. Минус 25-ті 3-ке бөлетін болсақ минус 25 бөлінген 3, иә. Так, бұдан не болады? Мынау соғалып қала береді. Бұл уже шешіліп қойды. Ал мынау бізде араласынан айналдыратын болсақ, так, қанша бүтін болады? 8 бүтін, минус 8 бүтін 3-тен 1 болды. Сонымен бірінші теңсіздіктің шешімі табылды, екінші теңсіздіктің шешімі табылды. Енді осы екеуін бір сан түзуінде кескіндеп, олардың тік жақ ғой, яғни мына екеуінің бірігуін табамыз. Минус 8 бүтін 3-тен 1-іміз кіші, 5-іміз үлкен. Сол үшін 5 оң жақта, минус 8 бүтін 3-тен 1-іміз сол жақта орналасады. Екеуі де боялады, себебі екеуі де боялады, себебі x екеуіне де тең бола алады. Тең деп тұр ғой. X мынаған да тең бола алады, x мынаған да тең бола алады. Сол үшін екеуін де бояймыз. Сонымен бірінші x 5-тен артық болатын болса, 5-тің оң жағы. Екіншісінде x-іміз 8 бүтін 3-тен 1-ден кем болатын болса, оның сол жағы. Екеуінің бірігуі, жалпы барлық шырқалған бөлікті көрсете саламыз. Бірігуін, сонда бұл не болады? Екеуінің бірігуі x тиісті. Бұл бізде теңсіздіктің x-і ғой.
жауабы иә эксіміз тиісті болады. Неге? Минус шексіздіктен. Неге дейін? Минус 8 бүтін 3-тен 1-ге дейін, 8 бүтін 3-тен 1-ді қосалғанда 1-гі 5-тен 5-ті қосалғанда иә. Неге дейін? Плюс шексіздікке дейін. Яғни осы аралықтан мына x-тің орнына қандай да бір санды қойсаң, мына теңсіздігіміз тура санды теңсіздікке айналады. Соның үшін есеп аяқталды. Төртінші есеп, теңсіздіктер жүйесі берілген, кеттік. Бұдан дейміз, қайтадан ережеге несеміз, әрбір теңсіздікті шешеміз, міне де. Мына x-і барларды теңсіздік белгісінің сол жағына, жай сандарды оң жаққа шығарамыз. Сонымен 2x ешқайда көшпейді, өзгермейді. Минус x-іміз плюс x болып көшеді былай қарай. Артық 12 ешқайда көшкен жоқ, өзгермейді. 6-ымыз минус 6 болып көшеді былай қарай. Ары қарай 3x ешқайда көшпейді, өзгермейді. Минус x-іміз былай көшкен кезде плюс x болады. Так, кем? Иә? 21 ешқайда көшкен жоқ, өзгермейді. 5-іміз былай көшкенде минус 5 болады. Бұдан қайтадан бұдан 2x-ге x қосатын болсақ 3x болады. Артық 21-ден 6-ны азайт, 12-ден 6-ны азайтатын болсақ 6 болады. Кетік мына екеуін қосынса 4x болады. Кем 21-ден 5 азайтатын болсақ 16 болады, иә? Енді теңсіздіктің екі жағында мерде 3-ке бөлеміз. Мына жерде 4-ке бөлеміз. Так, 3x-ті 3-ке бөлетін болсақ x болады. Артық теңсіздік белгісі өзгермейді. Оң санға бөліп отырмыз. 6-ны 3-ке бөлетін болсақ 2 болады. Бірінші теңсіздік шешілді. 4x-ті 4-ке бөлеміз, x болады. Теңсіздік белгісі өзгермейді. Оң санға бөлгендіктен. Ал 16-ны 4-ке бөлетін болсақ 4 болады. Сонымен бірінші теңсіздікте, екінші теңсіздікте шешілді. Енді екеуінің шешімдерін бір сан жөнінде кесіңдер деп, екеуінің қиылысын табамыз. Бұл жерде 2 сан бар, екеуі 2 түрлі, онда бізге 2 нүкте керек. Біреуі үлкені 4, кішісі 2 болады. Екеуі де боялмайды, себебі x-іміз екеуіне де тең бола алмайды. Сонымен бірінші теңсіздікті үстінде, екінші теңсіздікті астына шырқтаймыз. Сонымен x-іміз 2-ден артық болатын болса 2-нің оң жағы шырқталады. Екінші x-іміз 4-тен кем болатын болса 4-тің сол жағы шырқталады. Енді екеуінің қиылысқан жері бізде түзудің екі жағы да шырқталған бөлігі ол бізде мына бөлігі. Яғни x-іміз сонда қай аралыққа тиісті екен? Жай ғана 2-ден 4-ке дейінгі сан аралығына тиісті екен. Теңсіздіктер жүйесінің шешімі табылды. Сонымен болар, БЖБ-ға дайындық есептері аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңа рахмет. Сау болыңдар.